Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – дәрілік өсімдіктер. Бүгінгі сабақта сіз мәтін мазмұнын түсініп, ақпараттарды анықтайсыз. Тура және ауыспалы мағыналы сөздер туралы мәлімет аласыз. Дәрілік өсімдіктер медицинада емдеу және аурудың алдын алу мақсатында қолданылатын өсімдіктер. Қазақстанда өсетін 6000-нан астам өсімдіктердің 500-дей түрі дәрілік өсімдік. Дәріні көбінесе жабайы өсімдіктерден алады екен. Оқушылар, олай болса, тапсырмалар орындап, дәрілік өсімдіктер туралы мәліметтер алайық. Бірінші тапсырмада жұмбақтарды шешіңіз. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Өзіне шапшақ, киген қалпағы аппақ, балалар тұр қаптап. Бұл бақпақ өсімдік екен. Бақпақтан жасалған тағам бауырды жақсартады және зат алмасуды қалпына келтіреді деген ұйғарым бар. Бақпақтың құрамында С және В2 дәрумендері, кальций, фосфор, темір, магний бар екен. Бақпақтың жапырақтары да, тамыры да өте пайдалы. Саздауыт жерде өседі. Хош иісі аңқыған, шипа өсімдік деседі. Бұл жалбыз өсімдік екен. Жалбызды халық 101 ауруға ем деседі. Жалбыздың жапырағында 5% эфир майы болады. Эфир майында 55%-ға дейін ментол кездеседі. Жалбыздың емдік қасиеті өте көп. Бұтағы ілген үлпершек теріп алып, үлгерсек. Бұл бүлдірген өсімдік екен. Бүлдірген бал шырынды және дәрілік өсімдік. Жемісі дәмді, хош иісті, құрамында А, В1, В2, В9, К дәрумендері, қышқылдар, темір, кальций және тағы басқа пайдалы заттар бар екен. Оқушылар, міне біз дәрілік өсімдіктер туралы біраз мәлімет алдық. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз мәтінді түсініп оқып, берілген ақпараттарды анықтаңыз. Қазақстанда дәрілік өсімдіктердің көптеген түрі өседі. Олар шайқурай, қалақай, түймедағы, мыңжапырақ, таушымылдық, бөрғарақат, шырғанақ, итмұрын, жусан және тағы басқалар. Шырғанақтың жемісінен күйікке және жараға жағатын май алынады. Итмұрынның жемісінен дәруменге бай, дәмді қайнатпа және шырындар жасайды. Таңқурай жаңа піскен, кептірілген, тосап түрінде өте пайдалы. Оны суық деген кезде шайға салып ішу керек. Шайқурайды халық 99 аурудың емі деп санайды. Онда пайдалы заттар өте көп. Жұпаргүл ас қорытуды жақсартады. Суық дегенде көмектеседі. Бұл өсімдік атауының өзі оның жұпар иісі туралы айтып тұр. Жұпар күлді шайға қоссаң, ерекше дәм және хош иіс береді. Жол желкеннің жараны емдеп жазуға көмегі көп. Жол желкенді жапсырып қойсаң, тез жазылады. Жол желкеннің шырынынан жөтелді басатын дәрі дайындайды. Міне, оқушылар, біз мәтінді оқып таныстық. Енді тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз мәтіннен дәрілік өсімдіктерге берілген ақпараттарды анықтаңыз.
Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Дәрілік өсімдіктер шырғанақ. Шырғанақтың жемісінен күйікке және жараға жағатын май алынады. Итмұрын. Итмұрынның жемісінен дәруменге бай, дәмді қайнатпа және шырындар жасайды. Таңқурай. Таңқурай жаңа піскен, кептірілген, тосап түрінде өте пайдалы. Оны суық деген кезде шайға салып, ішу керек. Шайқурай. Шайқурайды халық 99 аурудың емі деп санайды. Жұпаргүл. Жұпаргүл ас қорытуды жақсартады. Суық дегенде көмектеседі. Жолжелкен. Жолжелкеннің шырынынан жөтелді басатын дәрі дайындайды. Оқушылар, міне, біз мәтінді түсініп оқып, ақпараттарды анықтадық. Енді тура және ауыспалы мағыналы сөздер туралы мәлімет алайық. Сөздің затты немесе құбылысты атап білдіретін мағынасы тура мағына деп аталады. Тура мағына әр заттың өзіне ғана тән жеке мағынасы болып табылады. Мысалы, жер, жел, орман сөздері заттарды атаса, мықты, жақсы сөздері сапаны, ал бару, салу, оқу дегендер қимылды атайды. Сөздің тура мағынасы негізінде туып, өрбіген жалпы көпшілікке түсінікті ауыспалы мағыналарда болады. Мысалы, күннің көзі, ана тілі, жұмыстың аяғы. Оқушылар, жұмыстың аяғы болады ма? Әрине болмайды. Адамның, жануардың аяғы болады. Ал жұмыстың аяғы дегеніміз жұмыстың аяқталғанын соңын білдіреді. Яғни жұмыстың аяғы дегеніміз ауыспалы мағынада қолданылған екен. Міне, оқушылар, біз тура және ауыспалы мағынадағы сөздер туралы біраз мәлімет алдық. Енді тапсырмалар орындап, алған білімімізді пысықтайық. Бұл тапсырмада сіз берілген тіркестерді тура және ауыспалы мағынаны білдіруіне қарай жіктеңіз. Жақсы сөз, жақсы адам, жақсы ой, жақсы бала. Терең сай, терең білім, терең құдық, терең сезім, терең су. Бұлақтың көзі, білімнің көзі, жануардың көзі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Сөздің тура мағынасы. Жақсы адам, жақсы бала. Терең сай, терең құдық, терең су. Жануардың көзі. Бұл сөздер сөздің бастапқы мағынасын білдіріп тұр. Сөздің ауыспалы мағынасы. Жақсы сөз, жақсы ой. Терең білім, терең сезім. Бұлақтың көзі, білімнің көзі. Міне, оқушылар, біз тура мағыналы сөздермен ауыспалы мағыналы сөздердің айырмашылығын да білдік. Енді келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіз мәтіннен ауыспалы мағынадағы сөздерді анықтаңыз. Дәрілік өсімдіктер емдеу сауықтыру, аурудың бетін қайтару үшін қажет. Емшілер емдом жасау үшін көп ізденіп, терең білім алған. Олар дәрілік өсімдіктерді күннің көзі жақсы түсетін жерлерде өсірген. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, өз жауаптарыңызды дұрыс нұсқасымен салыстырып көріңіздер. Мәтіндегі
ауыспалы мағынада қолданылған сөздер. Олар аурудың бетін, терең білім және күннің көзі. Оқушылар, аурудың беті болады ма? Әрине жоқ, адамның беті болады. Ал аурудың беті дегеніміз ауыспалы мағынада қолданылған екен. Терең білім. Терең білім болады ма? Оның тура мағынасы қандай? Тура мағынасы терең су, терең өзен, терең құдық болады екен. Ал терең білім дегеніміз ауыспалы мағынада жұмсалған екен. Оқушылар, ал күннің көзі бола ма? Әрине жоқ. Адамның, жануардың көзі болады. Ал күннің көзі деген ауыспалы мағынада қолданылған екен. Міне, оқушылар, біз тура және ауыспалы мағыналарды біліп алдық. Енді сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіз мәтін мазмұнын түсініп, берілген ақпараттарды анықтадыңыз. Тура және ауыспалы мағыналы сөздер туралы мәлімет алдыңыз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жай бөлшектерді қосу және азайту. Бүгінгі сабақта сіз бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу және азайтуды орындауды үйренесіз. Алдымен еске түсіріп алайық. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу. Ережені оқимыз. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу үшін алдымен бөлшектерді ең кіші ортақ бөлімге келтіру керек. Одан кейін бөлімдері бірдей бөлшектерді қосу қажет. Бір мысал қарастырайық. 9-дан 5 пен 12-ден 7-нің қосындысы. Бірден балалар бөлімдеріне назар аударамыз. Бізде 9 пен 12 тұр. Алдымен осы 9 пен 12-нің ең кіші ортақ еселігін табайық. Біз қандай оңай әдіс қолданатын едік? 9 бен 12-нің үлкенін аламыз, яғни 12. 12-нің өзі 9-ға да 12-ге де ең кіші ортақ еселік бола ма? Жоқ, себебі 12 9-ға бөлінбейді. Ондай жағдайда 12-ні 2 еселейміз, 24. Тағы тексерейік, 24 9-ға бөлінбейді, сондықтан келмейді. Ары қарай 12-ні 3 еселейміз, 36. Тағы тексерейік, 36 9-ға бөлінеді және 12-ге де бөлінеді. Демек, ортақ бөлім бізде 36 болады. Енді осыған орай әр бөлшекке толықтауыш көбейткіш берейік. 9-дан 5-ке 4-тен беремін, себебі 9-ды 4-ке көбейтсем 36, ал 12-ден 7-ге мен 3-тен беремін, себебі 12 мен 3-тің көбейтінсі 36-ға тең. Жақсы. Енді көбейтіп жазайық. Бөлімі де мінекей ортақ бөлім 36 болады, ал 5 пен 4-тің көбейтінісі 20-ны береді, қосу 7 мен 3-тің көбейтінісі 21-ді береді. Жазайық. 36-дан 41. Бұл жерде 36-дан 41 дегеніміз бұрыс бөлшек, ал біз бұрыс бөлшекті аралас санға айналдырамыз. Ол үшін 41-ді 36-ға ойша бөлейік, сонда 1-ден береміз, яғни 1 бүтін. Бөліміндегі 36 өзгермейді, ал қалдығы алмына барады. Яғни балар, 1-ді 36 көбейтсек 36, 41-ден 36-ны алсақ 5 қалдық. 1 бүтін 36-дан 5. Жақсы. Ал енді балар, тапсырмаға кезек берейік. Амалдарды орындаңыз. Бірінші бізде 3 бөлшектің айырмасы берілген, 1-ден бөлімдеріне қараймыз. 68, 17 және 34. Оларды ең кіші ортақ бөлімге келтіру үшін біз ең үлкен санға қараймыз, яғни 68. Және тексереміз, 68 өзіне 17-ге және 34-ке бөліне ме? Әрине, 68 17-ге де, 34-ке де және өзіне де бөлінеді. Демек, ортақ бөлім 68 болмақ. Енді балалар, осыған орай
әр бөлшекке толықтауыш көбейткіш берейік. 17-ден 6-ға 4-ден беремін, себебі 17 мен 4-тің көбейтінісі 68-ді береді. 34-ден 2-ге 2-ден беремін, себебі 34 пен 2-нің көбейтінісі 68-ді береді. Жақсы. Сонда бізде барлық бөлшектің бөлімдері 68-ге келтірілді. Ал бізде бөлімдері бірдей болса, бөлімін со күйінше жазып, алымындағы сандарды азайтамыз. Сонда 68-ден 38. Мұқият болайық. Бірден жауап жазған кезде тексереміз, бөлшек қысқара ма, қысқармай ма. Әрине бізде 68 бен 38 жұп сандар болғандықтан оны 2-ге қысқартуға болады. Алымында бөлімінде 2-ге бөлейік, сонда 34-тен 19. Әрі қарай 34 пен 19 қысқармайды, себебі бөліміндегі 19 жай сан болып тұр, сондықтан 34-тен 19 деп қалады. Келесі, бізде 3 бөлшектің қосындысы берілген, бөлімдеріне қарайық 28, 7 және 12. Енді балалар бұл жерде ең кіші ортақ бөлімге келтіру үшін тағы да бір оңай әдісті қарастырайық. Ол үшін біз 28-ді айталық 4 пен 7-нің көбейтінісі ретінде жазып қоямыз, ал 7-ні 7 мен 1-дің көбейтінісі ретінде жазып қоямыз. Неге мен 28-ді нақты 4 пен 7-нің көбейтінісі ретінде жаздым? Мысалы оны 14 пен 2-нің көбейтінісі ретінде жазуға болады, иә? Мен 4 пен 7-нің көбейтінісі ретінде жаздым, себебі мен 7-мен жұмыс істеп жатырмын. Сондықтан балалар, қараңыздар, екі жерде де 7 көбейткіші қайталанып тұр, сондықтан оның біреуін алып тастаймын, себебі маған ең кіші ортақ бөлім керек. Ал енді 12-мен жұмыс істейік. 12-ні 4 пен 3-тің көбейтінісі ретінде аламын, себебі менде мына жерде 4 деген көбейткіш бар. Дәл солай балалар, 2 қайталанып тұрған 4-тің біреуін алып тастаймыз. Иә? Енді қалған ешқандай қайталанып тұрған сан жоқ, барлығын өзара көбейтемін. 4 пен 7-нің көбейтінісі маған 28-ді береді. 28-ді 3-ке көбейтсем 84. Демек, балалар, ортақ бөлімі 84 болады. Жазып қояйық. Барлығына толықтауыш көбейткіш береміз. 28-ден 16-ға 3-тен беремін. Себебі 28 пен 3-тің көбейтінісі бізге 84-ті береді. Яғни ортақ бөлім. Ал 7-ден 1-ге 12-ден беремін. Себебі 7 мен 12-нің көбейтінісі 84-ті береді. 12-ден 11-ге 7-ден беремін. Себебі 12 мен 7-нің көбейтінісі 84. Жақсы балалар, мінекей барлық бөлшектердің бөлімдері 84-ке келді. Енді алымдарын өзара қосайық. Жауабы 84-тен 137. Бірден байқауымыз керек балалар, бұл бізде бұрыс бөлшек, ал бұрыс бөлшекті біз аралас санға айналдырамыз. Сонда 1/84-тен 53. Бұл жерде сандарымыз қысқармайды, осы күйінде қалады. Келесі тапсырма, мәтін есепті оқиық. Бегасыл алма ағашынан 3 алма үзіп алды. Бірінші алманың салмағы 4-тен 1 килограмм, екінші алманың салмағы 10-нан 3 килограмм, және үшінші алманың салмағы 20-дан 7 килограмм. Бегасылда барлығы неше килограмм алма бар? Осыны табайық. Әдеттегідей, алдымен біз шартын құрып аламыз. Мінекей балалар, бірінші алма 4-тен 1 килограмм, екінші алма 10-нан 3 килограмм, үшінші алма 20-дан 7 килограмм. Сұрақ, барлығы неше килограмм алма бар? Шешуін жазайық. Енді балалар, біз білеміз, мәтін есепте барлығын сұрап тұрса, біз барлық алманың салмағын қосуымыз керек. Жақсы. Демек, біз барлық алманың салмақтарын қосамыз. Бұл жерде балалар, бірден бөліміне назар аударсақ, 4, 10 және 20. Ортақ бөлім табу үшін үлкен саннан бастаймыз, неке? 20. Тексерейік. 20 саны барлық бөлшектердің ортақ бөлімі бола алама. Әрине, себебі 20 4-ке де бөлінеді, 10-ға да бөлінеді, өзіне де бөлінеді. Жақсы. Енді толықтауыш көбейткіш берейік. 4-тен 1-ге 5-тен беремін, себебі 4 пен 5-тің көбейтінісі 20-ны береді. 10-нан 3-ке 2-ден беремін, себебі 10 мен 2-нің көбейтінісі 20-ны береді. Ал 20-дан 7-ге бермей қойсам болады, себебі ол 10-сыз да ортақ бөлімге келіп тұр. Жалғастырайық. Мінекей, ортақ бөліміз 20 болды. Алымындағы міне сандарды көбейтіп, өзара қосатын болсақ, жауабы 20-дан 18 болады. Бірден назар аударамыз,
20-18 қысқарады. Яғни 2-ге бөлге болады. Алымында бөлімінде 2-ге бөлсек, 10-нан 9 килограмм шығады. Яғни балар, біз барлық алманың салмағын қостық, бізде 10-нан 9 килограмм шықты. Жауабын жазып қояйық. Жауабы барлығы 10-нан 9 килограмм алма. Келесі тапсырма балар, мәтін есепті оқиық. Тостағандағы барлық қымыздың 15-тен 2 бөлігін Алихан, 5-тен 2 бөлігін Бейімбет және 30-дан 7 бөлігін Мағжан ішті. Қымыздың қанша бөлігі ішілді және қанша бөлігі қалды? Осыны тауып көрейік. Әдеттегідей алдымен шартын құрып алайық. Алихан 15-тен 2 бөлігін ішті, Бейімбет 5-тен 2 бөлігін және Мағжан 30-дан 7 бөлігін ішті. Сұрақ: қанша бөлігі ішілді және қанша бөлігі қалды? Осыны табайық. Шешуі: бізге алдымен барлық балалардың ішілген бөлігін табу керек, сол үшін мен барлық бөліктерді қосамын. Қосқан кезде бөлімдеріне назар аударамын: 15, 5 және 30. Ең үлкен саннан бастап тексереміз. 30, иә? 30 15-ке бөлінеді және 5-ке де бөлінеді. Демек, 30 бізде ортақ бөлім болады. Енді сәйкесінше толтырғыш көбейткіш берейік. 15-тен 2-ге мен 2-ден беремін, себебі 15 пен 2-нің көбейтінісі 30-ды береді. 5-тен 2-ге 6-дан беремін, себебі 5 пен 6-ның көбейтінісі 30-ды береді. Жақсы. Мінекей, ортақ бөлімі 30 болды және алымындағы сандарды сәйкесінше көбейтіп, өзара қосайық. Сонда жауабы 30-дан 23. Бірден назар аударамыз, 30 бен 23 ешқандай санға қысқармайды, себебі алымындағы 23 бізде жай сан, осы күйінде қалады. 30-дан 23 дегеніміз балар, бұл бізде ішілген бөлігі. Жазып қоямыз өзімізге. Енді екінші сұрақ: қанша қымыз қалды? Ол үшін мен барлық қымыздан ішілген қымызды азайтамын. Мына бір деген сан қайдан келді? Балар, бір дегеніміз ол барлық қымыз. Бастапқыда болған қымызды біз бір бүтін деп алуымыз керек. Сонда барлық болған қымыздан ішілген қымызды алсам, менде қалған қымыздың бөлігі шығады. Жақсы. Енді балалар, ыңғайлы болу үшін бір бүтінді 30-дан 30 деп жазып аламын. Неге? Себебі 30-ды 30-ға бөлсем 1 шығады. Бірақ неге мен нақты 30-дан 30 деп алдым? Себебі екінші бөлшегімнің бөлімі 30 болып тұр. Сондықтан есептеуге ыңғайлы болу үшін неге бөлімдері бірдей болғанда есеп оңай шығады. Жақсы. 30-дың өзі қалады, алымдарын азайтамыз. 30-дан 23 алсам 7. Сонда 30-дан 7. Бұл бізде не болды? Бұл бізде қымыздың қалғаны. Жақсы. Олай болса, жауабын жазайық. Сонда қымыздың 30-дан 23 бөлігі ішілді және 30-дан 7 бөлігі қалды. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз жай бөлшектерді қосуды және азайтуды үйрендік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучение раздела «Ценности, дружба и любовь». Тема урока: «Мы с приятелем – друзья». Сегодня на уроке вы познакомитесь с приставкой как значимой частью слова, рассмотрите роль приставок в образовании слов, прочитаете отрывок из стихотворения Сергея Михалкова «Мы приятели». Ребята, давайте рассмотрим следующие слова. Что общего в этих словах? Увёз, привёз, завёз, повёз. В данных словах общим является такая часть слова, как корень. Мы уже знаем, что слова, которые имеют один общий корень, называются однокоренными. Перед нами ряд с однокоренными словами. Ребята, а какой частью слова отличаются эти слова друг от друга? Верно. Эта часть слова в русском языке
называется приставка. Где стоит приставка? Приставка стоит перед корнем. Например, в слове «увез» – приставка «у». В слове «привез» – приставка «при». «Завез» – приставка «за». «Повез» – приставка «по». Ребята, давайте рассмотрим, что такое приставка. Приставка – это значимая часть слова, которая находится перед корнем и служит для образования новых слов. Давайте еще раз рассмотрим пример, который вы уже знаете. «Увез», «привез», «завез», «повез». Ребята, давайте закрепим тему сегодняшнего урока. Допишите недостающую по смыслу часть слова, пользуясь подсказкой. Ребята, данные части слова помогут вам образовать новые слова. Ребята, давайте проверим, какие слова мы образовали при помощи приставок. Забежал за угол. Приставка «за» помогла нам образовать слово «забежал». Выбежал из дома. Приставка «вы». Прибежал первым. Приставка «при». Перебежал через дорогу. Приставка «пере». Отбежал от края. Приставка «от». Пробежал расстояние. Приставка «про». Ребята, давайте сделаем вывод. Приставки служат для образования новых слов. Выполним следующее задание. Образуйте новые слова, используя данные приставки. При, у, в, вы, пере, с, от, про, по, до, за. Ребята, давайте проверим, какие слова у нас получились при помощи приставок. Прибежать, приставка «при». Убежать, приставка «у». В слове «выбежать» приставка «вы». Уходить, приставка «у». Переплыть, приставка «пере». Сходить, приставка «с». Отплыть, приставка «от». Пробежать, приставка «про». Походить, приставка «по». Доплыть, приставка «до». Заходить, приставка «за». Ребята, нельзя путать приставки и предлоги. Приставка – это часть слова, морфема, которая пишется со словами слитно. Предлог – это служебная часть речи, которая пишется со словами раздельно. Например, ребята направились на прогулку. Направились. В данном слове приставка «на» пишется слитно со словом. На прогулку предлог «на» пишется раздельно со словом. Между предлогом и словом можно вставить другое слово или вопрос. Например, написал на бумаге. Давайте проверим, какой вопрос или слово мы можем поставить. Написал на чем? На бумаге. Написал на цветной бумаге. Будьте внимательны при выполнении таких заданий. Выполним следующее задание. Закрепим предыдущее правило. Раскройте скобки. Выберите правильный вариант написания приставок и предлогов. А теперь я предлагаю вам проверить правописание предлогов, которые со словами пишутся раздельно. В первом предложении «по полю» предлог «по» мы написали раздельно со словом.
морозы, по озерам. Предлог «по» пишется раздельно со словом. На зверей. Предлог «на» мы записали раздельно со словом «зверей». Будьте внимательны, ребята, при выполнении таких заданий и при написании предложений. Давайте познакомимся со значением следующих слов. Пятачок, пятак, монета или сумма в 5 копеек. Уж – неядовитая змея. Ёж – небольшое животное с иглами на теле. Чиж – небольшая лесная птица из отряда воробьиных. Данные слова нам пригодятся при прочтении следующего текста. Ребята, я предлагаю вам прочитать отрывок из стихотворения Сергея Михалкова «Мы с приятелем». Определим тему данного стихотворения и основную мысль. Мы с приятелем. Мы с приятелем вдвоем замечательно живем. Мы такие с ним друзья. Куда он, туда и я. Мы имеем по карманам две резинки, два крючка. Две больших стеклянных пробки, двух жуков в одной коробке, два тяжелых пятачка. Мы живем в одной квартире, все соседи знают нас. Только мне звонит 4, а ему 12 раз. И живут в квартире с нами два ужа и два ежа. Целый день поют над нами два приятеля чижа. И про наших двух ужей, двух ежей и двух чижей знают в нашем новом доме все 12 этажей. Мы с приятелем вдвоем просыпаемся, встаем, открываем настежь двери, в школу с книжками бежим, и гуляют наши звери по квартирам, по чужим. Мы такие с ним друзья, куда он, туда и я. Ребята, давайте проверим тему данного стихотворения. Тема – верный друг. Основная мысль – мальчики верны дружбе. Они замечательно живут, и их дружба крепка и надежна. Они весь день проводят вместе. К основной мысли также можно отнести строки из стихотворения. «Мы такие с ним друзья, куда он, туда и я». Ребята, выполним задание. Докажите, что в глаголах «живем», «знают», «звонить», «поют» приставок нет. Ребята, в данных словах приставок нет, потому что приставка – это часть слова перед корнем. Давайте посмотрим на эти слова. «Живем» – слово начинается – с корня «жив», «знают» – корень «зна», «звонить» – корень «звон», «поют» – корень «по». В данных словах приставок нет. Напишите текст рассуждения. Мы с приятелем – друзья. Ребята, давайте проверим, какой примерный текст рассуждения можно написать о своем друге. Мы с приятелем друзья. Хорошо, если есть лучший друг. Моего лучшего друга зовут Арман. Мы с ним дружим еще с детского сада, а сейчас учимся в одном классе и живем по соседству. Нас объединяет очень многое, и мы делимся друг с другом самыми заветными желаниями и секретами. Мы дружим не только в школе, но и за ее пределами. Арман умеет придумывать интересные игры, в которые мы играем на улице или у кого-нибудь дома. Про нас говорят, что мы не разлей вода. Ребята, наш урок подошел к концу. Давайте подведем итоги урока. Сегодня на уроке мы познакомились с такой частью слова, как приставка. Прочитали отрывок из стихотворения Сергея Михалкова «Мы с приятелем». Написали
текст рассуждения о лучшем друге. До свидания, до новых встреч! Hello, dear pupils. I'm glad to see you back. Today's lesson is daily routines. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі кезекті сабағымыздың тақырыбы – күнделікті атқаратын іс-әрекеттер. In today's lesson, we are going to revise our previous lesson, then learn present simple affirmative form, and finally, we will talk about daily routines. Балалар, бүгінгі сабақта өткен сабаққа шолу жасаймыз, кейін осы шақ ережесінің болымды түрін меңгереміз, сондай-ақ күнделікті атқаратын іс-әрекеттер туралы айтамыз. Dear pupils, do you remember our friend Gilbert? He wants to say something. Let's meet Gilbert and his mom. Бұл менің ардақты анашым. Оның бойы ұзын емес, алайда ол күшті. Оның шаштары тік, әрі қара. Менің анам кітап оқығанды жақсы көреді. Сол себепті ол өте ақылды. Маған өзіңнің анаң туралы айтып берші. Dear pupils, did you like it? Is she beautiful? Thank you. How about your mom? Good. Look at the screen. There is a task for you. Read and match. Ready? Let's see. Gilbert loves his mom very much. Next one. She has straight black hair. Her eyes are beautiful. Gilbert's mom is not tall. She's strong enough. The same? Well done. Dear pupils, I hope you remember our previous lesson. There is a task for you. Read the sentence and fill in the gaps. There are some words like clever, noisy, funny, serious, and cute. Ready? Let's start. My brother shouts a lot. He is? Yes, you're right. He's noisy. One more point. Next one. Ainur is the best student in her class. She's very? Yes. Clever. Good job. Next one. My baby sister is sweet and, let's see, cute, great. Let's continue. He tells great jokes. He's very funny. Yes. Next one. Uncle John never laughs or smiles. He's very? Yes, you're right. Serious. Good job. Dear pupils, today I'm going to explain your present simple affirmative form. Балалар, бүгінгі сабақта осы жақтың болымды түрін түсіндіремін. Мұқият болайық. We form present simple affirmative form with subject pronouns like I, you, we, you, they, he, she, it. Or with noun plus base form of the verb, like go, speak, run, etc. Балалар, жалпы осы шақ есімдіктерден құралады, немесе зат есім және де етістіктің бастапқы формасымен сөйлем құралады. Present simple is used with permanent states, repeated actions, habits, daily routines, and timetable. Балалар, жалпы осы шақ
сіздердің күнделікті атқаратын іс-әрекеттеріңіз, әдеттеріңіз кестеге байланысты іс-әрекет болса, осы орайда present simple қолданылады. Let's see some examples. I live in Rome. Яғни, мен Римде тұрамын. Қалыпты күй. He plays tennis every day. Repeated action. Күнделікті қайталанатын іс-әрекет. She walks to work. Habit. Яғни, әдет. Number 4. They finish work at 5 o'clock. Daily routine. Күнделікті қайталанатын іс-әрекет. The last one. The movie starts at 8 o'clock. Timetable. Яғни, кестеге байланысты. Dear pupils, try to remember these rules. Балалар, осы ережені есімізге сақтайық. Dear pupils, as we have he, she, it third person, we should change something. And here is an explanation. Look, we say I eat, but for he, she, it, you should add s ending. Балалар, егер де үшін шақты сипаттап айтатын болсаңыз, яғни ұл балаға, қыз балаға және бол деген есімдікке олардың етістіктеріне міндетті түрде «эс» жалғауын жалғаймыз. Назар аударайық. I eat – мен жеймін. He eats – ол жейді. Remember, look, I eat lots of fruit. He eats lots of fruit. And also, if your verb ends to the letter SS, double S, CH, or SHXO, you should add ES ending. Балалар, егер де сіздер ниеттіктеріңіз қосарланған S, SH, CH, XO әріптеріне аяқталатын болса, ES жалғауын жалғайсыздар. Назар аударайық. I miss, he misses. I teach, he teaches. I do, he does. I fix, he fixes. Remember, есімізге сақтайық. Dear pupils, if your verb has a combination with consonant plus Y, the letter Y drops and you should add IES. Look, I study, he studies. I cry, he cries. It's a rule. And one more. If your verb has a combination with vowel plus Y, you should add just S. Look, I play, she plays. I stay, she stays. Remember. Dear pupils, also there are some time expressions like usually, often, sometimes, every day, every week, every month. These time expressions are used with present simple. Dear pupils, practice makes perfect. Let's practice together. As you can see, there are some verbs. Read carefully and divide into correct box. Look, there is an ending S, ES, and IES. Which one is correct? Take your time. Dear pupils, are you ready? Well, let's compare your answers. Ready? The first one, S ending. Starts was an example. Likes, plays, gives, uses, works, visits, walks, gets, says, and talks. How about the second, ES? Finishes, watches, does, teaches, washes, and kisses. Number 3. Tidies, carries, studies, and tries. Were you right? Well done. Keep going. Dear pupils, let's practice again. Look, there are some sentences. You should write the third person. Ready? Look, I watch. He watches. I miss. She misses. I cry. He cries. I go. She goes. I brush. She brushes. And finally, I play. He plays. Good job.
Dear pupils, now we are going to talk about your daily routines. First of all, we divide like in the morning, in the afternoon, in the evening, or at night. Look, I wake up in the morning, I go to school in the morning, right? Continue. Then I do my homework in the afternoon, then I watch TV. And finally, I go to bed at night. It was an example. Dear pupils, now we are going to describe Aybek's daily routine. Yes, look, there is a picture. This is a daily routine. And there are some useful verbs. Read carefully and we are going to make up some sentences. So, the first question is, what does Aybek do in the morning? Look at this picture. Try to remember our verbs and see. Aybek has breakfast in the morning. Number three, Aybek goes to school in the morning. Next question, what does Aybek do in the afternoon? Let's compare your answers. Aybek has lunch in the afternoon. Aybek does homework. Aybek goes to the gym. Aybek plays computer games. Aybek meets his friends. Were you right? Well done. Next question. What does Aybek do in the evening? Look at this picture. This one. Think. Let's see. Aybek has dinner in the evening. Then Aybek watches TV and finally Aybek goes to bed. Dear pupils, were you right? Have you got the same answers as mine? Perfect. As you have noticed, when you are talking about someone's daily routine, you should add S or ES ending to every verb. Remember. Балар, егер де біреудің күнделікті атқаратын іс-әрекетін сипаттайтын болсаңыз, әр етістікке S немесе ES жалғауын жалғау отыруды ұмытпаңыздар. Dear pupils, tell me please, were you active? How many correct answers have you got? Have you written all rules? Perfect. You on fire. I love the way you answer. Thank you for being active. Dear pupils, today we have revised our previous lesson, then we have learned present simple affirmative form, and finally we have talked about your daily routines. Dear pupils, today's lesson is over. See you next time. Goodbye.